Халықаралық әділқазылар алқасының төрағасы ресейлік кинорежиссер Борис Хлебников «Боят Бая» картинасына мынадай бағасын берді. «Боят Бая» туындысы шынымен де өзінің сюжеттік желісімен адамды баурап алады. Бастапқы кезде түсінбеген сияқты боласың, бірақ кейін келе басты кейіпкердің өмірін түсінесің. Кейін сол кейіпкерді жақсы көріп кетесің. Менің ойымша бұл жұмыс басты жүлдені алуға әбден лайық. Сондай-ақ актер Данияр Алшынов пен Динара Бақтыбаева да барлығына экран сыртынан құттықтау тілектерін жеткізді. Наш фильм «Бой от Бая» победил, стал лучшим фильмом на фестивале в Якутске. Всю команду я виртуально издалека, но очень сильно, очень крепко обнимаю. Спасибо вам, это было круто. ГК арнасы да «Бой от Бая» фильмінде төбе көрсеткен барлық команданы үлкен жетістіктермен құттықтайды. Сондай-ақ картинаның әлі талай жүлделі орындарды алатынына сеніндіміз. Жарайсыздар. Соңғы айтар сөзім.